Тікелей эфирде жаңалықтар, армысыздар, студияда Нөрбек Жәлел. Шри-Ланкада толассыз жауған жауын шашын мен су тасқыны салдарынан қаза тапқандардың саны 19-ға жетті. Ал 128 мыңнан аса адам түрлі деңгейде жарақат алды деп хабарлайды жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары. Бұған дейін табиғаттың тосын мінезінен 11 адамның ажал құшқаны жарияланған еді. Аралдың 55 мыңға жуық тұрғыны үйлерін тастап кетуге мәжбүр болған. Дерек бойынша апат салдарынан 4 мыңнан аса үй қираған. Айта кетейік, қазір Шри-Ланкада жыл сайын болатын муссондық жауын шашын мезгілі. Мамандардың болжамы бойынша кей аумақтардағы нөсер мөлшері 150 миллиметрден асады. Бірлік түбі тірлік. Шығыс Қазақстан облысы Аягөз қаласындағы су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға әлі де жан-жақты көмек көрсетіліп жатыр. Тұруға жарамсыз деген 57 үйдің иелерінің 34-іне баспана әперілген. Қалғандарының құжаттары реттелуде. Жөндеу жұмыстары да қарқынды жүргізіліп, үйлердің дені қайта пайдалануға берілген. Күллі қазақ елі болып көтере білген жүк осылайша жеңілдеп, жұрттың ауызбірлігін одан әрі нығайта түсті. Осы өңірдегі тілшіміз Болат Көкенайлы әңгімелейді. Қарғын судан баспанасы құлап қалғандардың бірі Дәрібаевтар отбасы. Алғашында абдырап қалғанымыз рас, алайда атқарушы биліктің жедел қимылымен халықтың береке-бірлігі мәселеміздің тез шешімін табуына ықпал етті, дейді Мәдина. Енді жас отбасына орталықтан екі бөлмелі пәтер берілді. Мектеп, больница жақын міне, тура қасымызда садик бар. Қатты қиын болған, ол кезде өз үй бермейтін шығар деп қиналып, ойлап қаншама жүрдік. Бәрі жақсы болып аяқталғанға қуаныштымыз. Не, енді бәріне осы рахмет айтамыз, осылай көмек көрсетіп, жан-жақтан нәрселерін жіберіп, осылай ақшаларын бөліп көмектескендеріне. Ал Еркін Төлеужановтың баспанасы комиссия шешімімен қайта жөндеуге жарамды деп табылған 87 үйдің қатарында. Семейлік құрылыс компаниясы ғимараттың бүлінген жерлерін қысқа уақыттың ішінде ретке келтіріп беріпті. Су тасқынынан бүкіл полдың үстін түгел су басып кетті үйді. Соны полды алып тастады. Соны қайтадан енді стяжка жасап, линолеум салып, фундамент құйып, дұрыстап ремонт жасап берді. 20 күнде бітірді ғой деймін ремонт жасап. Біз енді сапасына ризамыз. Соңғы нақтыланған ақпаратқа сәйкес, Аягөзде тасқын судан 144 үй зардап шеккен. 60 шақты баспана жарамсыз деп табылса, 63-інде жөндеу жұмыстары аяқталған. Қазір тұрғындардың басым көпшілігінің мәселесі шешілген. Тіпті жобалау сметалық құжатқа кірмеген жұмыстарды аягөздік мекемелер мен кәсіпорындар өз қаражатына атқарып беріпті. Жекеменшік үйлерге тұратындарға 80 тонна көмір берілді. 3,5 миллион мөлшерінде балаларға енді су болып қалған киімдері зардап шеккендерін жарамсыз соған 3,5 миллион теңгеге жаңа киім әперілді. 450 мың теңгеге оқу құралдары әперілді мысалы үшін. Осының бәрі жаңағы болашақ қорынан облыстық қарыз қоры арқылы келіп жатқан көмектер, халықтың көмегі. Бірлік болған жерде тірлік бар дейді. Біз береке іздеп жаңағындай бірімізге көмектессек, жанталасып нетсек, біз енді кез келген қиындықтан шығып кете аламыз. Жақында халыққа гуманитарлық көмектің 4-ші легі таратылыпты. Жалпы наурыз айының басында болған табиғи апаттан зардап шеккендерге еліміздің түкпір-түкпірінен 200 миллион теңгеден астам қаражат келіп түскен. Болат Көгінайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Аягөз ауданынан. Ақтау қаласының тұрғындары жасыл желекке су жетпей қурап жатқанынан наразы. Аймақта күн қатты ысып, саябақтар мен көше бойындағы ағаштар сола бастаған. Көгалдандыру ісіне жауапты мекеме басшылары болса, бұған тендердің кеш жүргізілгені себеп дейді. Сондықтан да жасыл желекті суару жұмыстары тек бұдан бір апта бұрын ғана басталған. Вообще не поливается. Вот посмотрите, посадили. Для чего это все сажают? Объясните, смотрите, что творится. Мария Черкесова Ақтаудағы орталық саябақтың қасында тұрады. Зейнеткер мұндағы жасыл желектің көз алдында қорап бара жатқанына алаңдаулы. Саябақтағы гүл, шырша мен талдар солып қалған, дейді ол. Былтыр дәл осы уақытта барлығы жайқалып өсіп тұрған еді. Қазір қарауға жүрегің ауырады, қурап жатыр. Су құйып жатқан ешкім жоқ. Алда әлі үш ай жаз бар. Не болары белгісіз. Биыл Каспий жағалауындағы шаһарды көгалдандыруға қазынадан 1 миллиард теңге бөлінді. Оның тең жартысы өсіп тұрған жасыл желекті баптауға қарастырылған. Қала басшылары ықшамаудандағы ағаштар айына 4-5 рет, ал орталық көше бойындағы гүлзарлар күнара суғарылатынын жеткізген еді. Бірақ тұрғындар жасыл желекке бір ай су құйылмаған деп әлеуметтік желілерде
жерде жарыса жазуда. Был көгалдандыру жұмыстарын атқарушыларға жарияланған тендер кеш өткізілді. Оның жеңімпазы анықталғанша біраз уақыт өтіп кетті. Жақында ғана тендерді біз облыстық зағиптар қоғамы жеңіп алдық. Қаладағы барлық жасыл желек қурап кетті деуге болмайды. Кежерлер ғана оларды қалпына келтіруге кірісіп кеттік. Жасыл желекті баптауға жауапты мекеменің жұмысқа кіріскеніне бір апта болған. Олар ықшамаудан ішіндегі ағаштарды айына үш рет суғаруды жоспарлап отыр. Ал саябақтағы суару жүйесін жөндеу қажет дейді. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Солтүстік және оңтүстік Корея президенттері екінші рет кездесті. Бірақ бұл басқосу жайлы бұқаралық ақпарат құралдарында хабарланбаған. Жиын екі ел шекарасында орналасқан Пхунманджом елді мекенінде өтті. Кездесуде Ким Чен Ин мен Мун Чжэ Ин бірінші Корея аралық саммит кезінде қабылданған декларация жұмысының жүзеге асу барысын талқылады. Сонымен бірге алдағы ақш пен солтүстік корея саммитінің ойдағыдай өтуі үшін жасалып жатқан жұмыстар сөз болған. Еске сала кетейік, ақш президенті Дональд Трамп солтүстік корея басшысы Ким Чен Инмен маусымның 12-сіне жоспарланған жүздесуден бас тартқан болатын. Ақ үй басшысы мұндай шешімді ресми Пхеньянның кейбір мәлімдемелеріне байланысты қабылдағанын айтты. Ал солтүстік корея тарапы ақш билігімен кез келген уақытта кездесу өткізуге дайын екен жеткізді. Дегенмен сол күні-ақ Дональд Трамп райынан қайтып, саммиттің белгіленген уақытында Сингапурде болуы мүмкін екенін айтып. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің басшысы Алик Шпекбаевтың Еуропа елдері астаналарына жасаған іс-сапары аяқталды. Қазақстандық делегация Лондон, Берлин және Венада сыбайлас жемқорлыққа қарсы үздік сарапшылармен келіссөздер жүргізді. Австриядағы жұмыс сапарының қорытындысы жайлы тілшіміз баяндасын. Алик Шпекбаевтың Еуропа елдері астаналарына жасаған іс-сапары қызу талқылау мен келіссөздерге толы болды. Лондон мен Берлиндегі кездесуден соң қазақстандық делегация ат басын Венаға бұрды. Онда алдыңғы қатарлы халықаралық ұйымдармен кездесулер өтті. Ал мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен Лаксембургтағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы халықаралық академиясының меморандумға қол қоюы осы шаралардың ішіндегі маңыздысы болды. Білім ордасы әлем бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы сарапшыларды оқытады. Ендігі кезекте қазақстандық мемлекеттік қызметкерлер еуропалық тәжірибені меңгере алатын болады. Бұл екі тарап ішінде тиімді серіктестікті жалғастыруға жақсы мүмкіндік болмақ. Академияның базасында біздің мемлекеттік қызметкерлерді оқыту жоспарланып отыр. Менің ойымша, Қазақстан үшін бұл меморандумның берері мол. Австрияда өз кезегінде қазақстандық тәжірибеге үлкен қызығушылық танытып отыр. Бұл келісім екі ел арасында тығыз қарым-қатынас орнатады. Қазақстанмен серіктестігіміз ұзақ әрі жемісті болады деп үміттенем. Келісім аясында мамандардың тәжірибе алмасу үдерісі жүзеге асады. Мәселен, біздің сарапшылар мен профессорлар Қазақстанға барады, ал біздің академияға қазақстандықтар келеді. Менің ойымша, сыбайлас жемқорлықпен күрес жолында бірталай жұмыс атқарылады. Мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі басшысы жұмыс сапары аясында Біріккен ұлттар ұйымының есірткі және қылмыс жөніндегі басқармасының атқарушы директоры Юрий Федотовпен кездесті. Алик Шпекбаев жиында Қазақстанда сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегия қалай жүзеге асып жатқанын және біздің еліміздің бүгінгі таңда қандай жетістіктерге қол жеткізгенін атап өтті. Біріккен ұлттар ұйымы Қазақстандағы реформалардың нәтижелерін жоғары бағалады. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының сыбайлас жемқорлыққа қарсы конвенциясын орындап, белсенді жұмыс істеп келе жатқан мемлекеттердің бірі. Елдеріңіз осыдан 20 жыл бұрын заңнамасын қабылдады. Бұл уақыт аралығында елде көптеген өзгерістер орын алды. Мемлекеттік құрылымдардағы қалыпты тәжірибе өзгерді. Сол себепті Қазақстан сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыс істеп жатқан табысты мемлекет деп сеніммен айта аламын. Сондай-ақ отандық делегация басшысы экономикалық қылмыс пен сыбайлас жемқорлықты тергеу бойынша Австрияның бас прокурорының орынбасары Беатрикс Винклермен кездесті. Ол делегаттарға Австриядағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы жасалатын іс-қимылдар туралы айтып берді. Күн тәртібінде экономикалық қылмыскерлерді экстрадациялау тақырыбы да талқыланды. Елімізде экономикалық қылмыс жасағандар еуропалық елдермен қатар Австрияға да кетіп қалып жатады. Әңгіме барысында осы экономикалық қылмысқа және сыбайлас
жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бойынша құқық қорғау органдарының өзара тиімді ынтымақтастығы туралы сөз қозғадық. Әсіресе бұл келісім мемлекет қазынасынан біраз қаржы ұрлаған, бірақ біз жауапкершілікке тартылмай жүрген азаматтарға қатысты болмақ. Қазақстан үшін де, Австрия үшін де жемқорлықпен күресу биліктің басымдық қоятын бағытының бірі. Австрия болса, бұл салада айтарлықтай нәтижеге қол жеткізді. Transparency International-дың мәліметі бойынша, бұл мемлекет сыбайлас жемқорлықпен күресу индексі бойынша 180 елдің ішінде 16-шы орында. Сол себепті Қазақстан өзара серіктестікті тереңдетіп, тәжірибе алмасуға ниетті. Айжан Жұматаева, Жансұлу Дүйсенәлі, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Хабар 24, Вена. Кадекс 2018 халықаралық көрмесі аяқталды. Үш күнге жалғасқан шараның салтанатты жабылу рәсіміне келген жұрт көп. Кешелі бері елорда тұрғындары мен қонақтары көрме алаңына келіп, еліміздің және өзге де мемлекеттердің әскери техникаларын көріп танысты. Биылғы көрмеге 40-тан аса елден делегаттар қатысты. Оның ішінде 20 мемлекет өз қару-жарағы мен әскери авиациялық техникасын көпшілік назарына ұсынды. Көрме алаңында барлығы 11 павильон орналасқан. Түркия, Қытай және Ресей Федерациясының жеке көрме алаңдары бар. Жалпы мұнда келген көрермен 18 әуе және 124 құрлықтық техникамен танысты. Айта кетейік, Кадекс көрмесі 2 жылда бір рет өтеді. Көп балалы анамын, 4 баламен тамашалауға келдім. Бізге өте ұнады. Осы біздің Қазақстан егемендік еліміз арқашан биіктей берсін, жарқырай берсін. Бірінші рет қатысып тұрмын, балашағымызмен келдік, өте ұнады. Көрін дедік, біздің Қазақстан құралы күштерінде қандай техникалар бар. Сол сияқтында кішкене балаларды да көрсетіп. Бүгін Айбын және Батыр президенттік полкі жас сарбаздармен толықты. Республика бойынша таңдап алынған 285 бозбала әскери ант қабылдады. Қысқа уақытта үйренген шеберліктерін де көрсетті. Айта кетейік, мемлекеттік күзет қызметіне тек топ жарғандар ғана қабылданады. Өйткені талап бойынша үміткердің бойы 180 сантиметрден кем болмауы, дене бітімі шымыр, дені сау болуы шарт. Салтанатты ант қабылдаған сарбаздарды алда әскери қызмет күтіп тұр. Мен бұл мемлекеттік күзет қызметінде әскери борышымды өте жатқана қуанамын да мақтан тұтамын. Талай батырларымыз, талай жырларымыз, талай бабаларымыздың өзі қызмет еткен. Бізде жас сарбаздарымыз сол батырларымызға еліктейміз деп алдымызға қызмет етіп, отан үшін, халқымыз үшін, елбасымыз үшін қызмет етудеміз. Бүгін Астанада бала дауысы ұлттық ән байқауының үшінші маусымы ашылды. Онда былтырғы жылдың жеңімпаздарымен қатар Әзербайжан, Өзбекстан және Қырғызстаннан келген бүлдіршіндер өнер көрсетті. Ал байқаудың гала-концерті 90 айында ұйымдастырылады. Айта кетейік, ән додасында 8 бен 12 жас аралығындағы балалар бақ сынайды. Жеңімпаздар Франциядағы Диснейлендке саяхатқа жолдама алып, еліміздегі музыкалық білім ордасының бірінде тегін оқу грантын ұтып алады. Игі шараға Әлия Назарбаеваның Жандану әлемі қоры мұрындық болып отыр. Осы жылғы байқауымыздың ерекшелігі 19 финалист іріктеліп алынды. Олар күз айында Алматы қаласына келіп, Жұлдыз үйде дайындалады. Өздерінің актерлық шеберліктерін, вокал сабақтарынан, хореография сабақтарынан дайындалып, яғни сабақ алады. Және де 90 айында осы Астана қаласында өздерінің финалдық концертін береді. Біздің билеттер тегін таратылады. Барлық келем деушілерге есігіміз айқара ашық. Ал солтүстік Қазақстан облысында таза су айдыны акциясы жалғасып жатыр. Мемлекеттік және аумақтық инспекция қызметкерлері, экологтар мен полицейлер ай бойы өзен көлдердің жағасын күл қоқыстан тазартты. Бұл жолы Есіл өзенінің қапталын ретке келтірді. Көктемгі тасқын кезінде қар астында жатқан қалдықтар өзенге түсіп, суды ластаған. Табиғат жанашырлары мұндай қоқысты қайықпен жинап жүр. Адамдарға осы біздің қоршаған ортаға деген мәдениетін ұлғайту, көрсету, біздің қоршаған ортамызды таза және әдемі болып ұстау. Осы акция біздің 1 мамырдан бастап өткізіп жатыр. Осы өткізген мерзімде 30 тоннаға жуық қалдықтар жиналды. Сидней қаласында Vivid Sydney деп аталатын жарық фестивалі өтіп жатыр. Әлемнің ең танымал жарық дизайнерлері Сиднейді ерекше жарықтармен әсемдеу үшін жиналған.
Осы фестиваль арқасында шахар көшелері мен ғимараттары түрлі түске боялып, тұрғындар мен қала қонақтарын ерекше әсерге бөледі. Айта кетейік, былтыр осы шараны тамашалауға 2 миллионнан астам адам келген екен. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм, эфирде қайта жүздескенше.